Ел жаңалықтары. Түркістан облысындағы Бағыс ауылының тұрғындары үйлеріне кеп тұрған табиғи газды пайдалана алмай отыр. Өйткені Қазтрансгаз мекемесі құжаттарды ресімдеу кезінде созбалаңға салып келеді. Көгілдір отынға сеніп пешін бұзып тастаған жұрт енді қысқа қалай қамданарын білмейді ал. Не көмір сатып аларын білмейді, не газдың қосылатынына сенім жоқ. Көгілдір отынды күте-күте суыққа әбден тоңған Нәзирапа амалсыз көмір түсірді. Күздің қара суығына үйдегі 6 айлық шақалақ тұрмақ ересектердің өзі бүрсен қағып кетті. Шілдеде келеді деген көгілдір отын әлі жоқ. Ақшамыздың бәрін газға бергенбіз. Көмір ала алмай отырмыз, ана азғантай көмір алдық қарызға. Ертең қысы білмеймін, азғантай көмірді неменемізге аламыз. Ауылдағы үйлердің дені ескі пешін бұзып, газға арналған қазандық орнатып та қойған. Су жаңа күйінде әлі тұр. Пешін ауыстырғандар енді бармағын шайнап жүр. Кредитке алдым, сой қуанып кетіп газ, осы пешкімі ал деген екен газға деп. Қазір не осын жағалмай отырмыз, бұл енді көмірге арналмаған, газға арналған зат. Құрбосқа әшен экспонат бо, музей болып тұр бұл енді зат. Бағыстағы 260-тан астам үйдің жартысына жуығы техникалық негіздеме алу үшін Қазтрансгазға құжаттарын жаз басталмай жатып өткізіп қойған. Қағаздар облысқа жіберілген күйі қайтып келмеді. Кімге сенерімізді білмейміз. Мердігерге барсақ, мердігер Қазтрансгазға жұмсайды. Қазтрансгазға барсақ, мердігерге жұмсайды. Тихословияға май айында өткізіп қойған 60 үйдің құжаттарынан әзір 13 үйдің құжаттары дайын болып Тихословиясы келіп тұр. Бір-біріне сілтеп жұртты сандалтқан екі мекеменің бұл мәселеге айтатын жауабы да сырғытпа болып шықты. Мердігер тарапынан біздің мекемеге облыстық мұрағатқа тиісті құжаттары өтпей тұр. Сол себептен жеке үйлерге техникалық шарт беру әзірше тоқтатылып тұр. Біз өзімізге тиісті жұмысымызды атқарып қойғанбыз. Мәселе қазір негізі любой жерге барсақ айтып отыр, бізге мораторинг жарияланған бүткіл Қазақстан бойынша ол. Сол мораторингке орай задержка көп болып отыр дейді. Документ істелу қиын. Қазір Бағыста екі үй ғана табиғи газ жағып отыр. Ауылдастары секілді олардың да құжаттары рәсімделмеген, тіпті төлемақы жасайтын есеп шоты да жоқ. Қос отбасы монополист мекеменің мұндай қамқорлығына қалайша іліккендерін білмейді ал. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.